Қашан елден оқшау жүрмедім мен, дәштақта іздемедім жер көгінен. Ақын болып күн еткен көп, сақтасын сондай көптің дүрмегінен. Жұбан Молдағалиев. Халықтың рухани бай, әдеби мұрасынан күш-қуат алған Жұбан қазақ әдебиетіне, қазақ поэзиясына шалқар шабытпен, қаламдас достарының ішінен ерекше өз үнімен оқшау келген дара тұлға. Олай болса, Желіс ақынымыз туралы ЕКСП тобы студенттерінің Жұбан Молдағалиевті тереңірек білу мақсатында ұйымдастырылып отырған «Мен қазақпын» атты тәрбие сағатын ашық деп жариялаймын. Аяғың тыныстайды жырларыңмен. Ақын туған өлкесіне келген сайын өз өскен ортаның өткені мен бүгінгісіне салыстыра қарап, қай жақта жүрсе де өзі туып өскен жерлестерінің мерейін асырып, жігерін тасытып, тайпақтықтардың жүрегіне жылы тер өлеңін, жылы жүздесулер мен қымбат кездесулер қалдырған екен. Жұбан әуелі өзінің туған жерін қастерлейді. Отан отбасыдан басталады деген қағиданы естен шығармады. Жағыңда тұрмын жайығым өлеңінде, жағыңда тұрмын жайығым кесермін сенен бастанса туған жер қандай жайығым отан да содан басталса. Жағыңда өстім жайығым анау бір қайың жасталша, кешерсің сөздің айыбын еріксіз бірер жастанса. Деп ақын туған жеріне деген сағынышын және де жайықтың әсем көрінісі осы өлеңде өрнектеледі. Тайпағым менің тайпағым, көңілдің кеттім байтағын, саған мен дәйім баламын, анам деп саған айтамын, жаяулап қалса қаламын, жыр мініктенен қайтамын деп ақындық шабытты туып өскен жерінен алады. Ендеше назарларыңызға Жұбан Молдағалиевтің «Мен қазақпын» поэмасын ұсынамыз. Жұбан Молдағалиевтің ақындық даңқын көтеріп, оның есімін әдебиет әлемін енгізген шығармасы «Мен қазақпын» поэмасы. Бұл поэманы ақын қазақ елінің өткен өмірі мен тағдыры жайлы лирикалық және публицистикалық стильде толғана жырлайды. Бұл өлеңді қазіргі таңда білмейтін жан жоқ. Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген. Жүрегімде таныстым мың тіліммен. Жылағанда жүрегім көн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Қазақпын, ажалсыз анамын мен. Құрсағыма сыйдырам даланы мен. Пәк сәбимін бесікте уілдеген, дәуірлербен құрдаспын данамын мен. Қасылысты ойнадым, қантатыдым, құлап қалсам атымнан қайтатыдым. Сансыз басты дейді сан түрлі, мен қазақпын дегенді. Бұлдасыз нар итірген, ән емес пе аққудай жар итірген, жыр емес пе жүрекке жел бітірген, олар барда қалайша тарылдырген. Деп қазақ халқының ән күйі мен жырының өзіндік ерекшелігін, даралығын паш етіп, мұндай өнері бар халықтың қашан мойымайтындығына ұлы аманат етейік еркіндікті, ел құлдықты білмесін жеркіндікті. Аңсаймын мен сенемін туады ертең, қазақ болу зор бақыт теркіндікті. Деген өлең жолдары бүгінгі егемендікті жыр еткендей әсерге бөлейді. Ақын болашаққа сенеді, сондықтан да ақынша желпініп, көңіл күйдің ырқына қарай. Мен қазақпын қаныммен, сүйгеніммен, сән салтанат салтымды сүйемінмен. Өз бетінде әлемге тұр танытып, Қазақстан гербеде жалауыда деп шаттанады. Ақын өзінің қазақ елін ешкімнен кем еместігін дәлелдей түседі. Ақын өз жырларын қазақ елі үшін таусылмайтындығына ерекше қуанады. Мен қазақпын, биікпін, байтақ елмін, қайта тудым өмірге қайта келдім. Мыңда бір тірілдім мәңгі өлмеске, айта бергім келеді, айта бергім. Деген өлең жолдарында бүгінгі күн үшін айтылғандай сезіліп, ақынның даңқын өсіре түседі. Жұбан Молдағалиев поэмалары бүкіл одақ көлемінде үздік еңбектер қатарынан көрініп, КСР мемлекеттік сыйлығына ие болды. Оның шығармаларында қазақтың болмысы сипаты, мінезі өте көркем және терең ашылып бейнеленген. Мен қазақпын, бір биік белеспін мен, Европада, Азияда емеспін мен. Аралықпын, жетінші материктей, бірақ баршадан мен тең өстім мен. Мен қазақпын, биікпін,
байтақ елмін, қайта тудым, өмірге қайта келдім. Мен мыңда бір тірілдім, мәңгі өлмеске, айта бергім келеді, айта бергім.